университеттің мұғалімдерін және де мемлекеттік мекемелерде жұмыс жасайтын педагогтардың 5 жыл ғана емес, 5 жыл сайын емес, 3 жыл сайында аккредитациялау, яғни біліктілігін арттыруын, жаңартып отыру керектігін де көрсеткен болатын. Бұл дегеніміз мемлекеттегі жастарға мұғалімдердің жаңа білімді әр жыл сайын жаңа түрде, жаңа формада беруін қамтамасыз етіп отырудың анық көрсеткіші деп айтсақ болады. Сонымен қатар балабақшаны да аккредитациялау мәселесіне келіп тоқталатын болсақ, тек қана балабақшаны ғана емес, соның ішінде тәрбиешіні жекелей аккредитациялау мәселесіне де анық түрде тоқталған болатын. Осындай мемлекет басшымыз, президентіміздің бүгінгі жолдауында көрсеткен, атап айтқан нақты жолдамаларының барлығы алдағы таңда біздің мемлекетіміздің жоғары деңгейде өсіп жарқын болашаққа жол ашатындығына сеніміміз кәміл.